Экономика тамыры теміржол, яғни бұл бағытта соңғы бірнеше жылда елімізде ірі жобалар қарқын алды. Ал елбасы биылғы жолдауында осы саланы одан әрі жетілдіре беруді жүктеді. Қазір Жезқазған бейнеу және Шұбаркөл арқалық теміржолдар салынып жатыр. Бұлар салынса шағын қалалардың дамуына да серпін бермек. Алып жол құрылысының салынуы Жезқазған жұрты үшін ерекше пайда көзі болмақ. Бұл жол салынған соң мамандардың айтуынша Жезқазған сексеуіл аралығында 1500 адам, ал Жезқазған станциясында 3500 адам тұрақты жұмысқа тұрмақ. Сонымен қатар ел экономикасы да еселене түсері анық, яғни ішкі тасымалдың әлеуеті артады. Жалпы бүгінде Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы жүктің 59%-ын, жолаушылардың 46%-ын тасымалдайды. Соңғы жылдары Жезқазған өңіріндегі кен қоры азайып, жергілікті тұрғындардың үмітінен күдігі ұлғайды. Сондықтан Жезқазған бейнеу темір жолы жөнінде сөз болса, өңірде елеңдемейтін адам аз. Жезқазғанды темір жол арқылы арқалық және бейнеумен қосу жобаларының президент жолдауына өзек болуы кеншілер қаласының болашақта ірі транзиттік орталық қана емес, түрлі инвестициялар тартылатын әлеуетті шаһарға айналатынын көрсетеді. Ақтау менен Жезқазғанның ортасына қосуына байланысты, мына бейнеумен ортасына қосуына байланысты қаншама уақытты қысқартады. Бұрынғы егер мынау Қытайдан шыққан жүк мынау біздің Ақтау порт арқылы өтетін болса, ол 50 күн жүретін болса, бұл уақытта ол 16 күн жүретін болады. Президентіміз біздің Жезқазған регионына, Жезқазған қаласы, Сәтбаев қаласының Ұлытау өңіріне жақсы үлкен мән беріп, көңілін бөліп отыр.